Қарағанды қаласында өзінің қатысуымен түсірілген порнографиялық видеоларды әлеуметтік желілерде таратқан бойжеткен қолға түсті. Әлеуметтік желілерге мониторинг жүргізген Қарағанды облысының полиция департаменті, криминалдық полиция басқармасының қызметкерлері Instagram және Telegram желілерінде порнографиялық материалдар жариялау фактісін анықтады. Порнографиялық видеолар тек Қазақстанға ғана емес, басқа да мемлекеттерге тараған. Хай-тек жедел алдын алу шаралары барысында жедел өкілдер бейнежазбаның авторын анықтады. Видеоны Қарағанды қаласының тұрғыны таратқан болып шықты. Ол бір топ адаммен бірге өзінің қатысуымен бейнежазбалар түсіріп, видеоны әлеуметтік желі арқылы сатып отырған. Мұндай бейнежазбалардың бағалары да желіде жария болған. Мәселен, 5 минуттық интимдік бейнежазба 7000 теңге немесе 1200 ресей рубліне бағаланса, алдын ала тапсырыс бойынша бейнежазба 17000 теңге немесе 3000 ресей рубліне бағаланған. Ал басты рөлдегі бойжеткенмен интимдік кездесу құны $300-ға дейін барған. 27 қазанда Қарағанды облысының полиция департаменті криминал полиция басқармасының қызметкерлері күдіктіні қолға түсірді. Оның заңға қайшы әрекеттеріне байланысты айғақ заттар тәркіге алынған. Қылмыстық кодекстің 311 бабына, яғни порнографиялық материалдарды немесе заттарды заңсыз таратуға сәйкес қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Полицейлер оның серіктестерін анықтау және іздестіру бойынша кешенді іс-шараларын өткізуде, деді Қарағанды облысының полиция департаменті криминалдық полиция басқармасының бастығы Ислам Мусин. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.